Ақтөбеде 10 жасар бала 6-шы қабаттан құлап аман қалды. Ата-анасы 15 минутқа жалғыз қалдырып кеткен Асатбек, оларды терезеден қараймын деп байқаусызда құлап кеткен. Баланың аман қалғанына дәрігерлердің өзі таң қалып отыр. 10 жасар Асатбек тап осы үйдің 6-шы қабатында тұрған ортаңғы терезеден жерге құлаған. Баланың періштесі ақты ма, мына темір қоршауларға тимей жерге түскенде қардың үстіне түсіпті. Сондықтан да аман қалып отыр. Оқиға таңғы сағат 9-дың шамасында болған. Тәтті ұйқыда жатқан баланы анасы оятпай сыртынан кілттеп түнгі ауысында болған жолдасының жұмысына кетеді. Ал әкесі үйге жетемін дегенше осындай жағдай болған. 15 минуттың ішінде бала ұйқыдан тұрып терезден әкешесін қарауға мінгенде төмен құлап кетеді. Кетсін бір 5-6 адам жинап тұрған екен дүкеннің алдында. Дүкен бар екен. Өтіп кеттім жанына. Үйге барсам жоқ бала. Іздеп жүрдім, іздеп жүрдім. Жақтан іздедім, жақтан іздедім. Қарасам терезе ашық. Ашылған терезеден қарасам, жаңа төмендегі жинап тұрғандар мені шақыртты. Сразу білдім. Ал Асатбек жерге қалай құлап кеткенін өзі де байқамай қалыпты. Міне, мына жерде мініп тұрып едім ғой, айғайлап. Аяғым тайып кетіп, айғайлап құлап кетті. Сол маңдағы адамдар баланы жақын жердегі дүкенге апарып жедел жәрдем шақырған. Дәрігерлер 6-шы қабаттан құлаған оқушының аман қалғанына таң қалып отыр. Қаралған кезінде баланың жағдайы орташа дәрежеде болып, 6-шы қабаттан құлап түскен қардың үстіне, сол себептен реанимация бөліміне жатқызылды. Барлық ем обследование тағайындалды. Сосын бірінші күні бөлімшеге нейрохирургия бөліміне аударылды. Қазіргі жағдайым баланың жағдайы қалыпты. Негізінде мамандар балалардың терезден көп құлауы пластик терезелердің оңай ашылатындығы мен торлардың жеңіл болуынан дейді. Темірден терезеге қорғаныш жасау көптің қалтасын көтере бермейді. Өткен жылы Ақтөбенің өзінде 20 бала осындай көп қабатты үйдің 5-7 қабаттарының терезелерінен құлаған. Олардың 19-ы аман қалып, тек бір бала бақилық болыпты. Ал ақ халаттылар балалардың қорқу сезім жетілмегендіктен жерге жеңіл түсетіндігі оларды аман алып қалады дейді. Ал ұлдары аман қалған Аллабердиевтер отбасы құдай садақа беруге қамданып жатыр. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7 News, Ақтөбеден.